Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Бүгін қазақ тілі сабағы 129 сабақ. Ашық сабақ қалай құрылған? Сөз таптары тақырыбына құрылған ашық сабақ 44-47 жаттығу. Бұл жерде үлгілік оқу бағдарламасына сәйкес оқу мақсаты төртеу берілген. Сондағы 4 мақсаттан алынған сабақтың мақсаты, яғни бағалау критерийі, мәтіннің тақырыбы мен негізгі ойын анықтайды, сөз таптарын ажыратады, туынды сөздер жасайды және сурет бойынша әңгіме құрап жазады. Осы 4 мақсатқа құрылған ашық сабақтың жоспарын таныстырғалы отырмын. Алдымен ұйымдастыру кезеңінде сіздер сақина тастау ойынымен оқушыларды топқа бөліп аласыздар. Амандасып, топқа бөліп, сосын бағалау парағы домбыра екенін айтасыздар. Әр тапсырма орындаған сайын домбыраның пернесін жылжытып отырады. Сосын лупа. Өзіңіздің қолыңызда қағаздан жасалған лупалар болады, мынандай. Оны ыдысқа салып аласыз. Сосын кәдімгідей лупаға жапсырып жасасаңыз да болады. Оқушылар сіздің қолыңыздағы ыдыстан лупаны алып, өткен тақырыпқа қатысты сұрақтарға жауап береді. Мына сұрақтарды сіз санын көбейте аласыз. Сосын өткен сабақты бекітіп болған соң, жаңа тақырыпты түсіндіресіздер. Сөз таптарынан бейне жазба арқылы түсіндіріп аласыздар. Сосын жаңа тақырып түсіндіріп болған соң, енді мәтінмен жұмыс. Өзіңіз оқып бересіз, немесе жақсы мәнерлеп оқи алатын оқушыңызға оқытасыз. Бұл жерде мәтінді тыңдайды балалар, немесе өзара оқып шығасыздар. Сосын мәтінге тақырып қоясыздар. Кейіпкердің орнында болса не істейтінін болжап буклетке жаздыртасыздар. Бұл өзіндік жұмыс болады. Әр оқушының алдында буклет жатады. Алдын ала жасалған буклет. Мына буклеттің шаблоны бар, электронды вариант. Сосын мәтінді сіз оқып берсеңіз болады. Балалар сізбен бірге көзбен оқып отырып, дереу тақырып қойып, тақырыпты жазып қояды. Сосын кейіпкерді жазады. Оның орнында, кейіпкердің орнында болса, өзі не істейтінін қысқа жазады. Немесе ауызша айтса да болады. Бұл жерде 3 ұпай алады оқушы. Сосын оқылым. Мына жерде бөрене. Бөренелерде сөздер жазылған, соған жапырақтарды жапсырады. Электронды вариант бөрене бар, оған жапырақтарды жапсырып, туынды сөздер жасайды. Сосын сөйлем құрастырады. Алуадай, жылқыдай, анадай, күшіктей. Мына жерде мысалы жазғыш, көргіш, білгіш, айтқыш деген сөздерді қатыстырып, сөйлем құрастырып жазады. Оны дәптерге немесе арнайы бөренедегі бос тұрған торкөздерге туынды сөздерді жазып сөйлем құрастырса болады. Бұл жұптық жұмыс болады. Әр жұп 2 ұпайдан алады. Ары қарай орамал тастау ойыны, сергіту. Мысалы, бір оқушы орамалды екінші оқушы лақтырып алма деп айтса, қағып алған оқушы, орамалды қағып алған оқушы, алма бұл зат есім. Не деген сұраққа жауап береді дейді, екінші оқушыға басқа сөз айтып лақтырады. Мысалы, пісті, екінші қағып алған оқушы, бұл пісті, бұл етістік, ол не істеді деген сұраққа жауап береді деп, топтасып бір-біріне орамал тастап ойнаса болады. Сосын келесі тапсырма сканер әдісімен 1, 2, 3 санының бірін таңда депті. Сонда мысалы 3 деген сан, бұл жерде қамыжыға қарап жүрек не жазылғанын. Сканер топ басшыларын шақырады екен. Топ басшысы келіп, сканер арқылы өзіне түскен санды алады. Сканер сөзін түрту арқылы сурет таңдап алады.
одан соң топ мүшелерімен бірге осы сурет бойынша әңгіме құрап жазады дейді. Сонда топ мүшелері келіп мына скан деген сөзді басады, 3 деген сан түсті ме, демек үшінші суретті алып кетеді. Екінші топтың топ басшысы келіп 2 деген сан шықса, екінші суретті алады. Үшінші топтың топ басшысы келіп, оған 1 саны түсті. Демек ол бірінші тұрған суретті алады. Сөйтеді, бірінші сурет, екінші сурет, үшінші сурет. Әр топ өздеріне берілген суретке мәтін құрап жазады. Мәтіннің құралған мәтіндегі сөз таптарын анықтап, оларды қай сөз тап екенін сызып, мәтінге талдау жасайды ғой. Сонда зат есімді, етістікті, сын есімді, сан есімді тауып, тиісті сызықтармен астын сызады мәтіндегі. Бұл топтық жұмыс. Сонда әр топ өздеріне берілген сурет бойынша мәтін құрап, сөз таптарының қызметін айтып, 2 ұпайдан алады екен. Кері байланыс бізде Word-Wall ойынымен болады. Word-Wall ойынында топпен жасайды. Мына жерде мысалы жүйрік, қыз, жылы, қандай мықты, олдасын есім, сағындым, 100, 15, осылай топпен жасайды. Сөз таптарын, әр сөздің қай сөз табына жататынын анықтап, өздеріне тиісті ұпайларын алады. Бұл сабақты бекіту. Әрі қарай рефлексия болады. Әр оқушы өзінің домбырасындағы перне нешеу болды, қанша ұпай жинады, соған тиісті санды өзіне жазады, көрсетеді, және мынау шарларды түрту арқылы өзінің ұпайын алады. Осылайша сіздер сабақтарыңызды аяқтайсыздар. Осы сабақтың жоспары, қысқа мерзімді жоспары және слайды және көрнекіліктері тұр. Міне көрнекіліктері қажет болса маған хабарласыңыздар.